Хайрли кеш, НТР каналы өз ішінде оам етесіз. Яңылықлар тапшыруын қорайсыз. Студияда Гүлия Ниғматуллина. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Балықларға хава жетмей. Балықларны кислород білен теймейн иту мәселесін хайл иту үстінде ойлайлар. Суны кислород білен нешік байытырға жиыналар. Икінші сезонға қадар ябылалар. Татарстанда бұз кешулері ішшенліклерін тоқтата. Бір қатлылық бәлесі. Машиниклар алданыу алымнарын яңартып қына тұра. Қаурый үме. Дәмлі қиматлар пішірді мен сізге. Үшігізді бітердігіз мі? 64-ші бақшада бауларыны милли мәдәни рухта тәрбиелейлер. Әлікігі юлаларыны іске түшіріп. Исеп кушмалар керек балаға, бала исемсіз, бек ол ике дүнияға ерейді. Қызыл Шапшақ ауылы мәдәниет қызметкерлері кіндік әбилерге бағышланған көрініш көрсетті. Қора көлде, халық тілінде ол пионер көлі боларақ белгілі, балықлар үле башлаған. Біз қотламы астында оларға хауа жетмей. Соны кислород білен нешік байытырға жиыналар. Біздің түшу түркімі білішті. Ничего сейчас вот. Оттепель и снег, все, заглохнет. Петр Абрамов көп еллық тәжірибесі болған болықшы. Бөтін бош уақытын пионер көлінде уздыра. Ирот болық тұтыны көбірек рухи озық олу деп соны. Шуңа да суда изучилерге зур хүрмет білен қорей. Хазір кислород жетме орқасында болықлар тұрмышына қорқыныш еоны деп біршыла төбен камылы. Каманы икінші яғында водозабор тересінде 5 көл, шуларда бик көп балықлар үлген. Күннер жылытқаш бірсінде бос ірі біраз хауа кірген. Тек ол көпке жетер мәді балықшы. Көлдерде балықларға кислородның жетмеуі табиғи көрініш. Кислород балықларға айрыша салқын күннерде керек. Сенке қалым бос қар асында су ішіндегі балықлар, өсімліклер хауа жетмеуден үле башлай. Кислород балықларға айрыша февраль-март айларында керек. Нек мене бұл уақытта суда болған хауа біте янасы кірмей. Шуа да суда ешеушілерге кішілерінің ердемі керек. Башқа иларны әлігі тұрбадан көп мәдір дәрежеде су келе тұрған болған. Ти хазір хәл кискен тұран. Судағы балықларға кислород жетмей. Бүгінге пионер көлінде хауа кірсін үшін 200 орыннан бұраулағанлар. Хазіргі уақытта шәр хакимиетінде көлдегі балықларыны кислород білен теймейн иту мәселесін хайл иту үстінде ойлайлар. Вариантлар бір неше түрлі, тек мұңа уақыт керек деп білдірділер. Рушне Сибатова, Денис Макаров, Рафаэль Рақипов, НТР яңалықлары. Бүгіннен Татарстанда барлық бос кешулері ябылам, шул есептен Красный Ключ, Покровский кешуде. Себебі оңлашылады, күннер жылытам. Исігізге түшірім, Новый Закамский, Соколка бос кешуі инде көптеннен өзешін тоқтатам. Әйтерге керек, бұйыл хова температурасы гіл өзгеріп тұру себепле, оларының іш режимі да тұтырықлығына болмай. 84 яшлык пенсионер 300 мин сум акчасынан кулак каккан. Мошенниклар телефон аша үзләрен полиция хезмәткәрләре дип таныштырган. Аннары берсе үйенә килгән, янәсе оныгы аварияга очраган. Җинаяттан котылу өчен акча кирәклеге турында әйткән. Икенче түбән камылы интернет аша алданган, танылган сайттан подгузниклар сатып алырга теләгән. Товарны үйенә китергә вәгъдә иткәннәр. Тик 6 меңне алдан ук күчергә сораганнар. Шәһәрдәш барысында эшләгән, әмма килүче булмаган. Жинет іші ашылған. Құрал білен ерген үшін шартлы рәуіште 3 жылға хүкім ителем. Текшіру материалларынан көрінгенше, ұзған елінің 25-ші ғынварында шағар кафаларының бірсінде 27 яшлік ергегіт пистолет білен ерген. Видео көзәту камерасынан көрінгенше, қонақлар орасында низақ шыға. Бірсі құрал білен яны, аны полиция қызметкерлері құлғала, хулиганлық мәддесі бойынша жинет іші қозғатыла. Қорар әлі өз күшіне кірмеген. Яңалықларыгыз, ортақлашыр хабарларыгыз болса, шалтыратыгыз, языгыз келегіз. Фотоларны WhatsApp-қа жібере аласыз, анан номері 8-917-90-73-077.
Узе китапханаде офтальмология бөлігі үшін яңа заманшы аппарат сатып алалар. Оның ердемінде катаракты болған кішілерге көз ясмығын, яғни хрусталигін алмаштыру бойынша операция ясылар. Хазір табиблар бір күнге 25 пациентка қадар қабыл ете ала. Бүгін аппаратны бірінші тапқыр іште қолланып қарайлар, һәм 17 операция оздыралар. Әлігі заманшы жиғасын сатып алу офтальмология бөлігі үшін мүхим, чүнкі маңа қадарге аппарат шақты ескірген. Операция әйбет ұзды. Даже ойламадым да шулай тез болыр деп, ауыртыр деп ойладым, құрыққан еменде башта. Әйбет ұзды, рахмет докторларға. Балаларны милли мәдәни рухта тәрбиелиләр. 64-нче Сөембикә бакчасында Каурый үме йоласы үткәрелә. Театрлаштырылган тамашада нәниләр чын артистлык осталыкларын күрсәтәләр. Җырлыйлар, бийләр, рәхәтләнеп күңел ачалар. Ашалар, бәйрәмдә безнең төшү төркемедә булып кайтты. Элек-электен татар халқы иген иккен қос осыраған, қауыр имәсі де бұрынғыдан келген юла. 64-нче бақшаға үреші балалар, әби бабаларымызның ғырып ғадетлерін біліп өсәләр. Милли шаралар бирде еш үткәрелә. Сөйләшкән көндә үк безнең күбесе инде кайсы каурый алып килде, кайсы менә әле үзебез мишендә ясап куйдык. Шуннан да балалар бакчасында эшләүче тәрбиячеләр, алар менә иҗади якын килеп эшләүчеләр. Сәхнәләштерелгән уен барышында балалар дәү әниләренә булышып, кас канатларын сыдыра. Белгәнебезчә, хуҗабикәләр мамыгыннан мендәр, түшәк, ястыклар ясаганнар. Эш беткәч, каурыларны су буена чәчеп кайтканнар. Өйдә аларны сый нигъмәт белән көтеп торганнар. Дәмле қиматлар пішірдім мен сізге. Үшегізіні бітердіңіз мә? Әби бабаларымыздың ғұрып ғадәтлеріне негізләніп ұйыштырылған үмеге Ақ қалфақ ұйышмасының жерлі бөлігінен Гүлсина Ғалиуллина, Гүзәлия Ғибадуллина, Гүлназ Сафиуллиналар да шақырулы бола. Миңа иң ұшағаны нәрсе, балаларының бик тілеп, менә шушы іштәлекле шарада қатнашулары, оларның менә ол йоланың ішіне кіріп кетіп, оңлап, менә шушы йоланы берулері болды. Шул хәтле матур болып өтті біздің бұл шара, йөрәгі мәзілілік отырды, менә шушын динәни балаларыбызны, біз шушы яштен үк үйретәбіз өзіміз татар ғұрыф ғадәтлеріне. 64-нче балалар бакчасында милли чаралар даими үткәрелеп килә. Хәзер тәрбиячеләр қорға бутқасына әзерләнә. Яңалықлардан соң фырсат тапшыруының яңа шығарылышын қораға тәқдим итәбез. Бу юлы безнең ижад төркеме Қызыл Шапшак ауылында булды. Мәдәният йорты хезмәткәрләре, хәвәскәрләр, хәвәскәр артистлар белән берлектә кендек әбиләргә багышланган күренеш күрсәттеләр. Қызыл Шапшакта хатын-кызларга бала табарга ярдәм иткән кендек әбиләргә зур хөрмәт белән карыйлар, үлгәннәрен дуға белән искә алалар. Тапшыруда балага исем кушу, бәби туғаш иде, нинди йолаларны үтәргә кирәк, шулар турында да сөйлиләр. Фырсат тапшыруы яңалықтардан соң эфирға шыға. Біздің каналда қалыңыз. Исем кушып алырға керек балаға. Бала исемсіз бик ол ике дүнияға йөрейді. Шуға күрә балаға исем кушырға керек. Намазға хәтле ішләрне бітіріп ал екен. Әгәр сізге яңалық ұшаса, яисә көрмей қалсағыз, борчылмағыз. Біздің тапшыру кешкі 11-де, һәм иртәнге сағат 6-да. Қабатлап күрсәтелә, шығарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге НТР Татар Лайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Алда сізнің хава торышытында мәғлімат көте. Бүгінгі менә шулар. Мен Гүлия Ниғматуллина сізнің белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Кешеләрегез матур үтсен. Әртәгә 23 мартта Түбән Камада озышан болытлы булыр дип көтелә. Көндез температура 0, әтенлә минус 2 ны тәшкил итәчәк. Алдагы көннәрдә температура көндезләрен плюс 2, плюс 3, әтеннәрен минус 6-га кадәр җитәчәк дип белдерә синоптиклар.